Бәрі-бәрі 3-4-5, ассаламу алейкум, қайырлы күн, қалайсыздар? Денсаулықтарыңыз жақсы ма? Құрметті менің көрермендерім, жанкүйерлерім, қайырлы күн, сәрсенбінің сәтті күні берекелі болсын. Бүгін мен сіздерге айтпай шығып отырмын, мейір махаббатпен. Бүгін бізде кезекті тікелей эфир 20 күн марафон күнделігі деп аталады. Айдар, яғни өзгеріс, нәтиже, өзгеріс, нәтиже, жеңіс деп аталатын айдарымыз. Бұл айдарда мен сіздермен біздің осы курсты бітірген немесе оқып жатқан түлектерімізбен 15-20 минуттың көлемінде сұхбаттасамыз. Олардың осы курс барысында қандай өзгерістерге ие болды, түйсікпен қалай байланысқа шықты, қандай мәселелерін шешті, қалай шешті, блоктарын қалай шешті, өмірінде, отбасында, қызметте, қарым-қатынаста қандай өзгерістер болды. Мүмкін, сіздің дәл қазіргі отбасыңызда болып жатқан қандай да бір проблеманың шешімін осы эфирден тауып қаласыз деп ойлаймын. Сол себепті лайк басып қойыңыз, сосын мына жерде ұшақтың белгісі тұр, соны басып достарыңызбен отправить деп бөлісіп қойыңыз. Дәл қазір дауыс қалай шығып жатыр, 1 мен 10 арасында бағалап жіберіңіздер. Дауыс қалай шығып жатыр, кәнеке? Дауыс қалай шығып жатыр, бағалап жіберіңіз. Тамаша. Дауыс 10 дейді, 9 дейді, 10. Супер, бәрекелді. Олай болса, бүгін бізде қонақта екі кураторымыз, супер кураторларымыз, Жанар Бекеш, осы Алматы қаласынан болады, және Нигара ханым Құлсарыдан болады. Құлсары, Ақтөбе облысы, Құлсары қаласы, қателеспесем, иә? Кәнеки, маған запрос жіберіп қойсаңыздар, мінекей, Нигара ханым дайын екен. Ал, бисмилла. Лайк басып отырыңыздар. О, Нигара ханым, саламатсыз ба, қалайсыз? Саламатсыз ба. Шүкір Аллаға. Ауа райы қалай? Құлсарыға дұғай сәлем. Күшті ауа райы. Керемет. Қабыл алдым, мейір махаббатпен. Сәлеміңізді. Ой, бәрекелді. Өте жақсы әдемі болып отырсыз. Жұмыстасыз ба? Иә, жұмыстамын. Жұмысыңызға береке берсін. Әмин. Ал, Нигара ханым, сізді жаңа сырттай таныстырып өттім. Атырау облысы, иә? Құлсары қаласы. Иә. Нигара ханымның өзінің жеке кәсібі бар, шағын кәсібі бар. Ол тігін цехі, иә? Ателье. Ательенің аты қандай? Жеті қыз деп аталатын керемет Құлсардан ательесі бар. Біздің әрі түлегіміз, курстың түлегі, әрі супер кураторымыз, иә? Иә. Ал, Нигара ханым, олай болса сұхбатымызды бастайық. Иншалла, бастайық. Мағаттан масканы киіп отырыңдар дейді. Мен киіп отыра берейін. Жақсы. Нигара ханым, біздің сізге қоятын бірінші сұрақ. Бізді қайдан таптыңыз? Бізді қайдан көрдіңіз? Қалай келдіңіз осы курсқа? 2018 жылы декабрь айы болатын. Сіңілім Бақтыгүл. Ол да сіздің марафоншы, маған сондай естеген. Осындай Алмаз Ақын деген жігіт шығыпты, күшті психолог, соның несін қарап көрші деп. Содан мен ашып қарадым инстаграмды,
ол кездер тек қана уағыз тыңдайтын мен. Сөйтіп инстаграмды ашып қарасам, сіздің көшеде келе жатырған егіз шықты. Көшеде келе жатыр, пребой эфирде келе жатыр екенсіз. Капюшон киіп алғансыз. Қарадым да мен, мынау жас бала ғой, бұл нені біледі дедім. Сөйттім де жауап тастадым. Содан кейін уже январда, январдың ішінде сіңлім және айтты маған. Мына Алмас ақынның күшті кенді сабақтарын мен тыңдап жатырмын, марафонына қатысайын деп жатырмын деп. Сол кезде уже марафон деген кезде уже менде бір басқаша бір не болды. Мына бұл қандай марафон екен? Не екен деп аштым да сол күні қарадым бірінші сабағыңызды. Бірақ қай сабақты қарағанды ұмытып қалдым. Сол сабақты қарадым да сөйтіп, мына осы ғой, осы ғой мен іздегенім деп мен кәдімгідей қуандым. Сол бір жерден жеті қоян тапқандай қуанып, осыны іздеп жүрмін ғой деп мен деген бұны, бұл нәрсені уже бір жыл, бір жарым жыл бойында іздеп келген едім. Осы нәрсені. Тамаша. Соны тапқаным өте қуанып, сол күннен бастап мен сізді тыңдап, күндіз-түнді соны тыңдаймын. Сөйтіп, содан сіз, февральдың 3 күні, осы күні, 19-шы жылы, неге келдіңіз Атырауға? Yeah. Біз Атырауға бардық, тренингке, соған қатыстық. Сөйтіп, сразу мен сол жерде қатысамын деп, 29-шы топқа, 11-ші февраль күні қатыстым 2019-шы жылы. Содан бері осы рухани жаңғырдамын. Тамаша, керемет. Алында мынау 27-ші желтоқсанда тренинг болды ғой бізде. Сол кезде сіңліңіз келді, сол сіңліңіз ба? Иә, сол сіңлім. Ол 28-ші топта оқыды, 29-ші топта оқыдым. Біздің айналамызда көп адам оқыды. Иә. Мен сол кезде кураторым Ақбота ханым мен Жұпар ханым болған. Сол кісілерге өте көп ризашылық білдіремін. Саған сондай өте көп кісілер көріп отқан шығар. Иә, Ақбота ханым, Жұпар ханым, мен сіздерге сәлем жолдаймын, ризамын сіздерге. Осындай мені осы күнге дейін келуіме де көп олардың көмегі тиді, мотивация беріп, сондай күшті керемет куратор қыздарды мен. Соларға ризамын. Тамаша, бәрекелді. Супер. Енді Нигара ханым, бұл курсқа келуге не себеп болды? Нақты қандай бір мәселеңізді шешемін деп келдіңіз? Мен бұл неге келгендегі мақсатым өзімді тану болды. Өзімді дамыту, алға қарай ілгерілеу. Бір орында тұрып қалғанымды білдім. Себебі неге дегенде біз марафонға дейін былай нені мақсат миссиямды тек өзімнің балдарым үшін жасап келдім осы кезге дейін. Солар үшін, солар бақытты болса, мен бақытты боламын деген сияқты сондай ой болды менде. Олар балдарымды, балдарыңыз. Ұлым менен, иә, ұлым менен қызым бақытты болса, сонда мен бақытты боламын деген ой. Солар өз бақытыңызды соларға байлап қойғансыз. Иә, байлап қойдым. Балам үйленді. Қызым күйеуге кетті, немерелі болдым. Содан кейін барып маған ой келді. Енді болды ма, осы мені бітті ма, миссиям бітті ғой. Енді дальше не істеуім керек, осылай өліп кетуім керек па деген сөз болды менде ой. Содан сөйтіп барып ойлана берді жағдай, ой келе береді. Қалай намазға тұрам, сол кезде маған ой келеді. Бір орында тұрып қалдың, алға жылжы деген. Солай ойлады. Содан ізденіп бастадым. Жағдай Дария Трутневаға қатыстық. Ол да ешқандай не бермейді, бәрібір бірдеңе жетпейтін сияқты, бірдеңе жетпей тұрады. Содан сол сіздің негізге келген кезде ғана уже мына жерме бірдеңе қонған сияқты болды. Сіздің бірінші сабағыңызды көріп, бірінші медитация жасаған кезімде. Осы нәрсені іздеп, мен содан кейін осы неге келіп, содан кейін өзімнің бақытымды, қалай бақытты сезіну керек екен, енді көп нәрсені үйрендім мен. Сізге мыңда бір ризамын, жасым 49-да менің. Сонда да осы жасқа келіп, осы нәрсені үйретіп атқан Аллаға ризамын біріншіден, сізге ризамын, өзіме ризамын, осы нәрсені түсініп, біліп, үйреніп жатқаныма Аллаға мыңда бір ризамын. Осы сіз болмағаныңызда мүмкін... Біраз өзгерістер байқалады, сіздің сөйлеу мәдениетіңіз өзгерген. Ең алғашқы Нигара ханым мен қазіргі Нигара ханым арасында кәдімгідей өзгеріс бар ма? Қандай өзгерістер бар еді? Сіз өзіңізге байқалады ма? Курсқа дейінгі Нигара ханым, қазіргі Нигара ханымның айырмашылығы. Үш. Өте көп. Біріншіден ашу, реніш, ыза, кек, өкпе дегеннен түгелдей айырылдым. Түгелдей. Бұрын сол ана кетіп баратқан сөзді де тартып ала беретінмін ғой өзіме. Мен жайлы айтып жатқан сияқты болып. Енді әші өзімнің бойымдағы мен аурулардың бәрінен айырылдым. Түгелдей. Қандай ауру? Менде біріншіден бірінші давление болатын. То түсіп кетеді, то көтеріліп кетеді. Содан скорый шақыртып ататынбыз.
Екіншіден аяқ ауру болатын. Аяда жұмыста таңертеңнен кешке тұрам ғой столда. Пішушімін да мен. Содан аяғым ауыратын. Кешке үйге барып үйдегілердің мазасын алатынмын. Аяғым доқала деп ше. Сондай мүмкін емес кешкісін ауыратын. Одан кейін бел ауруым болды. Одан ауырылып, одан кешті ең кереметі зіренем. Біз енді сол мен 25 жылдан бері тігін саласында жасаймын. Жағы. Ачки инеге қарап отқанда ачки тағатын ғой. Сол төртеуінен түгелді. Күшті керемет енді бұлар. Бірінші, қазір енді ачкисіз таға бересіз бе? Ачкисіз, иә. Енді вообще шешіп тастаған жоқпын. Арасында таған бұрын телефонды ачки болмаса қара алмайтынмын. Ачкиімді әкел деп отырдым, телефонды көре алмай жататынмын. Қазір күшті керемет. Қазір дүкенге барғанда да жағдай бұрын ана бағаларды көре алмаймын ғой, біреуге көріп берші деп айтуға ұялатынмын. Енді қазір көре аламын ценниктердің барлығын. Бұл арқасы медитацияның арқасында. Кейін мына давлениемді неге шыққанымда, медитация жасағанымда жүректе қуаныш жоқ екен менде. Давлениенің ауруының себебі жүректе қуаныш жоқ, қуанылмайды. Қуаныш жоқ, иә. Қуана алмайды екенмін, қуанып білмейді екенмін. Ешқандай мынау жағдай процесте ләззат алуды білмейді екенмін. Солардың бәрі жасаған кезде уже мен қазір бір жарым жылдай болды, ешқандай давление деген опшым жоқ, түгелдей жоқ. Аллаға мың да бір шүкір. Алдында дәрі ішкендей. Дәрі ішкендей. Қандай дәрі ішетініз? Давлениенің дәрілері. Иә, менде есімде. Сүрсе, иә. Көп іше беретінмін сол дәрі. Қазір бел аурудың себебі не болды? Бел аурудың себебі жауапкершілікті алып алған. Бүкіл жауапкершілікті. Балдарымның, отбасымның, үй ішімнің, жұмысымның, ненің барлық жауапкершілікті ала бергенмін ғой мойныма. Сол бел ауруының себебі болды. Қалай жауапкершіліктерін өз мойындарына тапсырдым, ұлымның, қызымның, отбасымның, жұмысымның барлығының жауапкершілігін өздеріне тапсырған кезде бірден жоғалып кетті. Аяқ ауруының несі себебі болашақтан қорқады екенмін. Болашақтан қорқып сол себебі болып шықты. Соны мен даже өзім сезбей қалдым. Сонда бір күні үйде сіңілім айтқан, екі апа сіздің аяғыңыз ауырмайтын болған ба деп. Соларды мазалайтынмын ғой аяғымды басып. Сол өзім білмей қалдым аяғымның ауырмайтын. Қазір сезбей де қалдым. Қазір уже бір жарым жылдай бол. Ешқандай менде ауру жоқ. Ой, бәрекелді. Тамаша. Өте қуаныштымын. Мінекей, яғни барлығы сол ішкі жан дүниеде болып тұр ғой мәселенің барлығы. Иә, иә, дұрыс дұрыс. Жан дүние өзі тазарса, өзіңді кәдімгідей бір процестен ләззат алып, бақытты екеніңді біліп сезінсең, сол кезде сенден мынадай барлық нәрсенің бәрі шығып кетеді өзіне өзі. Адам барлық нәрсені өзі жасайды екен. Бұрында біз оқимыз ғой, мына өмір сүру оңай дегенсе, соларды мен бұрын түсінбейтінмін. Қалай өмір сүру оңай деп. Иә, сенбейтін. Қазір енді иә, енді қазір уже білдім, сезіндім, үйрендім, өмір сүру оп-оңай, күшті, керемет. Барлығы өзіңізге байланысты екен. Бәрекелді. Нигара ханым, ең бірінші рет кесіпке шыққаныңыз. Қалай шықтыңыз? Қандай белгілер? Ең бірінші рет мен сабақ басталған күні, марафон басталды ғой бізде 11 февраль күні, сол күні шықтым мен түйсікке. Себебі сонда сіз айтқансыз ғой, бес жақсылық жаса деп. Күніге бес жақсылықтан бастап. Сол күні таңертең таңда енді 5-те тұрып сабақтарды бәрін оқыдым, қарадым. Сөйтіп өзімше ойладым, бүгінгі 5 жақсылықты мен неден бастайсам екен деп ойладым да өзіме сұрақ қойдым солай. Сөйтіп таң намазымды енді оқып бола берген кезде маған түйсіктен келіп, бірінші жақсылықты подъезіңді сыпырудан баста деген. Есіме түсіп отыр. Есептеріңіз есіме түсіп отыр. Иә, сөйтіп мен сол қараңғы болады ғой енді қыстың күндері. Сол фонарикті жағып алдым да сөйтіп таңда тұрып сөйтіп подъезімді сыпырып шықтым бірінші. Содан бастадым. Да? Бәрекелді. Сол бірінші күннен бастап мен түйсікке шықтым. Дегенде одан алдында жағдай Дарья Трутневаның медитацияларын жасап көретінмін. Жаңағы проработка деп айтады ғой ода. Сода да жасап жүретінмін. Сізде практика болған ғой басында. Иә, иә. Сода болса болар, мен сразу тез шығып кеттім. Содан кейін күшті керемет сондай нелер өзгерісті болып, барлығы да сразу түйсік арқылы шешіп отырамын, түйсікке тапсырыс беріп қоямын. Сол кезде жауап бермесе ол маған обязательно намаз оқып жатқан кезімде келеді. Или бірде маған түйсік арқылы келеді. Или бірде мынау түс арқылы бар ғой. Кешім, түс арқылы келеді. Менде мынадай болды. Марафонда бастап оқып жүрдім ғой сол кездері. Маған сіздің ең бірінші ұнағаныңыз мына
осы сабақты психологияды шариғатпен бірге алып баруың сол өте керемет маған ұнатпасында. Мен содан бастап келдім да, шариғат шеңберінде айтасыз ғой бәрін. Yeah. Сол маған қатты. Сөйтіп оқып жүрген кездерімде де менде мынадай күдік болды. Дұрыс жолда жүрмін ба? Мына дұрыс осы психологияда жүргенім дұрыс па шариғатқа деген ой келе беретін маған. Дұрыс біліп тұрсам да, бірақ сол ой маған келе беретін, мазалайтын. Сөйтіп тесікке тапсырып қойдым. Сөйтіп бір күні түс көрдім. Түсімде үлкен байтерек тұр. Үлкен байтерек еді, жапырақтары көк көмбек. Бірақ жаңа байтерек екіге бөлініп кеткен да, ортасынан айырылып тұр екі жаққа. Сөйтіп қарасам, мына оң жағымды шариғат деп тұр. А, мына сол жағымды алмаз ақын деп жазылды жаңа терекке. Қарасам, терек түбі бір. Байтерек түбі бір, бірақ екеуі екі жаққа айырылып кетті. Сол кезде менде деген басқаша бір қуаныш болды. А, қарасам, екеуінің бірі бір, бірақ жаңағыдай екеге бөлінген. Сол нәрсені өзім жер қабылдап, сразу ақбота қадымға звондап, мен сондай түс көрдім. Оказывается, жолым дұрыс екен, мен жүрген жолым дұрыс екен деп қуанып, сондай ақбота қадымға айттым. Содан кейін, және бір екі күннен кейін және бір түс көрдім. Ода, мынадай теңіздің бойында мұз қатып қалған, бірақ үлкен ақ не тұр. Титаник корабль тұр да. Ана корабльге алмас ақын деп жазып қойды. Жұрттың бәрі соған қарай жүгіріп бара жатыр. Мен де жүгіріп бара жатырмын. Қасымда ер адамдар барлығы жүгіріп бара жатқан. Сөйтіп ағалар секіреді мұздың үстінде. Секірмеңдер, өліп кетеміз ғой деп қоямын. Көп адам жүгіріп бара жатыр енді. Сөйтіп сол жерде де мұздың үстінде мынадай көп ер адамдар отыр. Қолдарында кітап Құран отыр барлығы. Сол жерде менде сондай ой болып, дұрыс екен. Значит, сіздің тұтып жатқан жолыңыз дұрыс екен деген маған сондай түс арқылы ой келді. Сондай түс арқылы ой келді. Машалла. Мен негізі бұл есіме түсіп жатыр, иә, сіз айтқаныңыз. Мен Алматыға барғанда айтқан болатын. Иә, иә, иә. Дәл өзі анау неде былтыр кафеде отырдық қой, иә. Иә, иә, иә. Түркияға барамыз деп. Рет болмай қалды, аха. Иә, иә. Тамаша, тамаша. Сол есіме түсіп жатыр. Күшті, өте қуаныштымын. Нигара ханым, енді сіз 3 ай 4 ай оқыдыңыз. Өзі 3 ай еді, кейін 4-ші ай осында. 3 ай болды. Осы түйсік арқылы трансформация жасау барысында отбасыңызда, қарым-қатынаста, қызметте, табыста өзгерістер болды ма? Түйсік арқылы қандай бір блоктар шештіңіз ба? Әрине. Көп, өте көп блоктарды шештім. Мен түйсік арқылы көп былай адамдардың да, заттың да, например, телефонның, диванның, даже малдың да түйсігі де шығып жүрмін қазіргі уақытта. Бөлістіңізші. Иә. Енді бір таңертең сонда шайымды ішіп болып енді тұрып жатсам, телефоным тұрған қасымда, түйсіктен келіп маған телефонның түйсігінен шық деген. Сөйтіп отырдым да, телефонымнан түйсігінен шыға бастадым. Рұқсат сұрадым бірінші, телефоннан түйсігіңізге шығуға болады деп. Рұқсат берді, иә, шығыңыз деп. Сөйтіп енді мен түйсігіне кіріп атсам, уже ана телефоным бетін ашпайды. Қайтадан жауап қойды, мені кіргізбеді да түйсігіне. Екі рет шықтым кіргізгенде. Сен не үшін менімен байланысқа шықпай жатырсың деп. Сол кезде телефоным айтты маған, сен маған ризашылық білдірмейсің деп. Сөйтіп мәссаған деп. Сол кезде не келді, оказывается, менде блок бар екен. Блоктарым ізінен шыға бастады. Біріншісі, телефон мені шаршатады деген блок бар екен. Екіншісі, телефон менің уақытымды алады деген блок бар екен. Үшіншісі, осы телефонға қараса басым ауырады деген. Осында үш блогым сразу ізінен шықты. Төртіншісі, ризашылық білдірмейді екенмін. Жақсы көрмейді екенмін телефонымды. Содан сразу отырымда трансформация жасадым, блоктарымды, ризашылығымды білдірдім. Мен сені жақсы көремін, мен сені құрметтеймін, мен сені әрқашан қасымда алып жүремін, сен арқылы барлығын үйреніп жатырмын деп ризашылығымды айтып болып едім. Кәдімгідей шық беті ашылып телефонымнан. Көңілім болды ғой енді. Беті ашылды, қадырдыңыз ғой. Иә, дұрыс. Точно сондай болды. Беті ашылды, шық етіп ашылды, бірақ көзім жұмып отырмын. Содан сөйтіп шыға бір кездері маған мынадай жер шары бар ғой. Сол жер шары көрінді да.
жер шарында әр түрлі жаңа нелер байланыстар болып жатыр, көп түрлі құбылыстар болып жатыр, андай сеттер болады ғой, телефонный сеттер, солар байланыс болып жүріп жатыр, көп нәрселер болып жатыр жер шарында. Бір кездері әр түрлі ақпараттар, сигналдар жүріп жатыр, сол жер шары кішкентай нүкте болды да ұшып келіп телефонның ішіне кірді жаңағы. Сөйтіп бұл нені білдіреді десем, оказывается бүкіл ақпараттың бәрі, бүкіл білімнің бәрі, ілімнің бәрі, қандай ситуация не болса осы бәрі телефонның ішінде екен, осы телефонның ішінде екен. Осы арқылы мен сол ілімді қазір мына сізбен сөйлесіп отырғанымды да осы интернет арқылы, осы телефон арқылы осының бәрі жасалып отыр. Осы телефоным арқылы бәрін көріп біліп естіп үйреніп жүр екенмін. Осы алып жатқан білімнің бәрі мен осы телефонымда екен, соны мен сезбейді екенмін, білмейді екенмін. Иә, соны естіп қуат телефоныма қайта қайта рахметімді айтып, ол жерде көбірек несілер болды, қазір ұмытын қырадым, керемет кәдімгі қуаныш сезімдері болды. Қайта қайта рахметімді айтып сол күннен бастап телефоныма ризашылық білдіремін, күнде кешкісін барлығыге иә ризашылық білдіріп күшті. Бәрекелді, Нигара ханым. Сөйтіп телефоныңыз ренжіп сізге. Иә, енді кейін және біз қазір живой узи болып кеттік қой қазір. Сіздің арқаңызда, Алланың арқасында, иә. Кішкентай балдардың түйсігіне шығам. Мынадай жүкті әйелдердің түйсігіне шығып, балдарын мына қыз ұл екенін айыра аламын. Иншалла. Иә, иә. Бес адамға айтқанмын, соның төртеуі дұрыс шықты, біреуі әлі босанған жоқ. Және кішкентай балдар түйсікке байланысқа тез шығады екен олар. Иә, иә, олардың өйткені жан дүниелері таза, кірленбеген қатты, иә, көп ақпарат жоқ, сондықтан олар тез шығады. Тез қалайсың десем бүйтіп қояды. Мына басқа заттардың түйсігіне шығуға байланысты ше, бұл қалай деген сұрақ туындауы мүмкін. Негізінде біз ренжіген кезде, кеше сондай инсайт болды, әсіресе әйел кісілер ренжіген кезде, ашуланған кезде заттарды қатты ұрады, есікті қатты жабады. Сол үйдегі адамдарға ренжін білдіріп жатқан түрі ғой енді. Бірақ бұл заттардың да жаны бар ғой. Біз біреуге деген ренішімізді мына заттардың жанына тию арқылы жасағанымыз дұрыс емес екен. Сөйтіп сондай бір инсайт болды. Жаны бар болса онда түйсігі бар деген сөз. Шынымен де бұл заттардың түйсігіне шығып рахмет айтқан дұрыс. Алдында есіңізде сондай сабақ болды ғой бізде, үйдің түйсігіне шығу, диванның түйсігіне шығу, басқа адамның түйсігіне шығу. Біз бәріміз түйсік деңгейінде бір бірімізбен байланыстамыз. Құдай қаласа адамдар осыны үйреніп алса, түйсікпен байланыс жасауды, менің ойымша көптеген проблемаларды жеңілдетуге болады, тез шешуге болады. Иә, зор. Бірдеңе айтайын деген, жұмыста жүргенде де, например, бірдеңені жоғалтып жатамын, бір квитанцияны таба алмай жатамын, сондай кезде де сразу отырамын да, қағазға жазамын, мен мына нәрсені тез жеңіл оңай жолдарменен таптым деп. Сөйтемін де түйсікке тапсырамын, сол моментте табылады ана нәрсе, түйсіктен келеді өзі. Ана жерде қарап жетелеп отырады. Мен де біраз заттарымды тауып алғам. Иә, сол кеше жақында да жерде бір сіңлімнің несі, құрбысы маған звондаған, қарап айтып берсінші, мен паспортымды таба алмай жатырмын, загран паспортымды деп. Содан паспорттың түйсігіне шықтым, шықсам үйінде сондай жағдай, шифонер ма буфет па, соның ішінде кітаптардың арасында тұр паспорты, мен мындамын дейді. Сөйтіп тауып бергенбіз. Керемет, мына түйсік әлемі деген керемет. Сізге Алла разы болсын, мыңда бір ризамын осы нәрсені бізге үйреткеніңізге, үйретіп жатырғаныңызға, әлі де үйреткеніңізге. Сол мыңда бір ризамын сізге, көп көп рахметімді айтамын. Түйсік арқылы ауруды емдеуге болады, түйсік арқылы жоғалтқан затыңызды табуға болады, түйсік арқылы қарым қатынасты түзетуге болады, түйсік арқылы тұрмыс құрып жатқандар бар, бала туып жатқандар бар, бала көтеріп жатқандар бар. Иә, алланың қалауымен болады бұның барлығы. Алла тағала мұны бізге нығмет ретінде беріп қойды, бірақ өкінішке орай мұны қолданбай жүрміз көп.
Осыны қолдансақ, менің ойымша, адам Алламен де байланысты жақсартады деп ойлаймын. Құдай қаласа, рухани әлем ашылады ғой. Түйсік ашылса, рухани әлем ашылады. Рухани әлем ашылса, Алламен байланысты дұрыстайды адам. Өте қуаныштымын. Бәрекелді. Енді, уже сіз біраз сұрама жауап бердіңіз. Түйсігіңіз арқылы қанда үш мәселеңізді шештіңіз деген сұрақты мен қойын деп отқам, уже сіз жауап беріп қойдыңыз. Қандай заттың түйсігіне шығып көрдіңіз, оған да жауап беріп қойдыңыз. Енді жалпы ертең құдай қаласа бізде 76-шы томымыз басталады, тілегіміз басталады. Және оқытқан кісілер бар. Сол марафоншыларға айтатын үш кеңесіңіз. Қандай үш кеңес бересіз? Немесе көріп отқан кісілер бар. Енді қатысамыз деп отырған. Енді қатысатын марафоншыларға кеңесім, қатысып бастайын деп жатқан марафоншылар дұрыс шешім қабылдады деп ойлаймын. Енді қатысатындар болса, міндетті түрде осы марафонға қатысыңыздар. Бұл деген өте керемет нәрсе бұл жерде деген. Енді сіз бұл жердегі алған білімдерді мектепте, колледжде, университетте ешқандай білімді бермейді сіздерге. Бұл деген өте керемет құнды ақпараттар. Бұл жерде алатын білімдеріңіз енді айтып сөзбеде жеткізу мүмкін емес, бірақ сондай құнды білімдер бұл жердегі алған білімдеріңіз. Соның үшін ешқандай ойланбастан марафонға қатысыңыздар деймін. Бұл жерде жас таңдамайды. Сіз 17-те боласыз ба, 18-те, 70-те боласыз ба, ешқандай жас таңдамайды. Сіз өзіңізді мынадай дамыту арқылы, рухани білім алу арқылы өзіңізді ғана өзгертесіз. Өзіңізді қайта тәрбиелейсіз. Сол кезде сіздің айналаңыз өзгереді. Өзіңіз қалай өзгересіз, ол айналаңыз өзгере береді. Бұл деген өте құнды керемет білімдер. Мен соны барлығыңызға сол қатысыңыздар деп айтамын. Ешқандай өкінбейсіздер. Өте керемет енді бұны айтып жеткізу. Айтпақшы, түйсігім есіме түсіріп отыр, сіз былтыр жуырда үй алдыңыз, иә? Иә, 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 иә. Деген жерден, иә. Екі қабатты коттедж. Иә, екі қабатты коттедж. Бұл Алланың маған берген сыйлығы деп ойлаймын. Сыйлық бұл керемет. Мен деген бұны алатын ақшам болған жоқ. Ешқандай ойламаған жерден маған сыйлыққа берілген үй бұл. Екі этажды үй бұл. Сатып алу техникасын жасадым. Сол жасап болғаннан кейін 6 айдың ішінде мен осындай үйге, коттедж үйге ерістім. Сол кезде қарасам, мен визуализация жасаған комнатам, қазір жасап жатқан үй, сол терезеден қарап тұратынмын, визуализация жасап. Сол терезе, ана екінші этажда лестницадан түсіп келе жатқан көзімнің алдына келіп елестей беретінмін. Сол елестете береді де, осы келе беретін сол. Сол үй, сол лестница барлығы солай орындалды. 100%-ке орындалды. Мына айтайын дегенім, болса, сөзің түзу болса, амалың түзу болса, келген әр күні келген мына Алла Тағаланың беріп тұрған сабағы дұрыс қабылдап білсең, Алланың бізге берер сүйіншісі өте көп екен. Өте көп. Бәрекелді. Менде әр күнімде сондай күшті Алланың берген сабақтарына ризам. Сондай мен неде жүргенімде, марафонда жүргенімде бізде сыйлық алу техникасы бар ғой. Соны жасағанмын. Жасаған кезімде уже мен жеріне жылы бірдегі ұшып шыққан сияқты болады. Соны жасадым, сол күнде бір апта бойы күніге сыйлық келіп тұрған. Бір апта бойы. Тоқтамас. Сыйлық алмай жүр, дереу осы техниканы жасаңыздар. Ол марафонда курста бар. Иә. Әзірде солай, сәтір солай. Айтур, қайда болмасын ойламаған жерден сыйлық келіп тұрады. Тоқтамастан солай сыйлық келе береді. Сол тек ондай техникаларды жасау енді осыларды үйренсеңіз енді бұл керемет нәрсе. Барлығы. Супер. Керемет. Алла разы болсын, Нигара ханым. Сараға тағы да дұғай-дұғай сәлем. Мынау жеті аққу дедіңіз ба? Жеті қыз. Жеті қыз деген әдемі ательеміз. Ары қарай дамып, көркейе берсін. Көптеген-көптеген берекелі, күшті, керемет киімдер, өнімдер шыға берсін. Әмин. Сізге шын жүректен тілектеспін. Сіз сонымен қатар ұстазсыз. Ұстазсыз, кураторсыз, қаншама шәкірттерге білім беруге ықпал жасап жатсыз. Тағы да мыңдаған шәкірттер сіздің ықпалыңызбен шығып, мынау түйсігі ашылып, зейіні ашылып, мақтан тұта өзіңіз. Осындай менің шәкірттерім бар деп.
Ал мен сизди мактап тутам. Осындай биздин шакыртыбыз бар. Амин. Алла разы болсун, Нигара ханым. Амин, амин. Сизге да Алла разы болсун. Саттылык тилейм сизге. Амин. Амин. Жаксы алай болса. Дугай салем кулсарыга. Ага, жаксы, сау бол. Сау бол. Амин, амин. Кездескенче. Эй, жаным салайын алай, Нигара ханым. Бул кисинин сөзү аузунда болсун, мага мындай бир айтпакчы, калай болду Нигара ханымдын сухбат, калай болду? Жазып коюңуздар комментарийга дал азыр. YouTube болсо YouTube'тан, Instagram болсо Instagram'дан. Кандай инсайттар алдыңыз? Жалпы жаксы болду ма сухбат? Сизге энергия сыйлады ма? Бир жаксы көңүл күй сыйлады ма? Бул сухбатты биз эмне үчүн жүргүзөбүз? Биринчиден, өзгөрүү оңой экенин үлгү калыпташуу үчүн. Яғни адам адамнан үлгі алады. Абай атамыздың болмасаң да ұқсатпақ деген бар. Өйткені бізде зеркальный нейронные сети деген бар. Орыс тілінде айтылады енді. Біз кімнің қасында жүреміз, егер көбірек кімнің қасында жүрсек, сол адамды көшіре бастаймыз. Сондықтан мына жақсы өзгерістер болған адамдардың сұхбаттарын көрсеңіздер, сіздің өміріңізде де сол нәрсе бола бастайды жаймен-жаймен. Сіз көшіре бастайсыз сол нәрсені, түсіндіңіз ба? Енді келесі бізде екінші қатысушымыз бар. Екінші қатысушымыз бізде Алматы қаласынан болады. Қазір қосып көрейін. Қайдасыз? Мінекі. Біздің Жанар Бекеш супер кураторымыз. Оу, Жанар Бекеш, ассаламу алейкум. Қалайсыз? Қайырлы күн. Қайырлы күн. Қаладасыз ба? Жақсы. Бүгін тақында өтірімі тұра келіп тұр. Табиғатта. Аха, бәрі келді енді. Табиғатта жүрген жақсы ғой. Табиғатпен синхронно жүрген ол жақсы. Соның кезде байқап жүрміз, сіз көбірек табиғатқа шығып жүрсіз. Бұл өте жақсы. Рахмет. Ал, Жанар Бекеш, сұхбатымызды бастайық, бисмилла деп. Сізді қысқаша таныстырып өтейін. Біздің супер кураторымыз. Қазір нешінші топтың кураторы болып жүрсіз? 69-шы топты бітірдік. 69-шы. Айтпақшы, иә, кеше ғана бітіріп шықтыңыздар, иә? Бүгін бітіріп шықтыңыздар, 69-ды. Құттықтаймын. Рахмет. Бұл нешінші тобыңыз? 2-3-ші. 4-ші топты бітірдік. 4-ші топ бітірдіңіз. О, мені тағы бір топ бітірсеңіз, ардагер куратор болады екенсіз. Иә, бұйырса. Бәрекелді. Өте қуаныштымын. Жанар Бекеш, жалпы сізде осы курсты өзіңіз кезінде оқыдыңыз. Қай топты оқыдыңыз? 32-ші топта. 32. О, знаменитый 32. Ең көп куратор шыққан топты негізінде. Жалпы бұл курсқа қалай келдіңіз? Не себеп болды? Маған үш рет ұсыныс жасаған болатын. Осы сізді жіберетін еді чатқа жиі. Алғаш көргенімде мен сізді қырғыз деп ойлаған едім. Алмас ақын дегенде. Сосын үшеуінде де мән берген жоқпын. Үшіншісінде өзім YouTube-тан сізді көріп қалдым да. Хабарласып, сосын сразу неге жазылып кеттім топқа. Бірақ айтады ғой, адамға үш рет белгі келеткен, сол кезде барып бірақ қабылдайды деп. Бірақ топтағы ең айтқым келетіні слабый мен болатынмын. Жиянда ескертіп алатын, тезге байланысқа шыға алмайтын. Кураторларыңыз кім еді ол кезде? Сондай мен едім. Ол кезде Майра ханым мен Аида ханым болатын. Екеуі жиі маған жекеме шығып ұрсатын еді. Ұрсып та айтады, еркелетіп та айтады. Бірақ топтағы ең сондай слабый мен болатын. Бірақ до конца бардым. Түсінбесем де қатыса бердім соңына дейін. Біреуін түсінсем, үшеуін түсінбеймін деген сияқты. Кейін осы дәптеріме жазып қойған болатын. Мен осындай-осындай рухани жаңғыру орталығының командасына қосылдым дедім. Достық форум болды. Екі күннен кейін біздің топқа Камчатқаны жазды. И мен өзімді ұсындым.
Хотя мен ештеңе білмеймін, бірақ мен сендім да жібердім, мен қабылдадым. Содан қуандым, и топпен бірге өзімде бітіп-бітіп өсе бердім. Қазір бітіп бұрылып қарасам, я жетістіктерім жақсы екен. Тамаша. Енді қараңыз, бірінші рет түйсікке шыққан кезде қандай сезім болды? Қандай белгі болды? Қалай сездіңіз түйсіңізге шыққаныңызды? Ең алғашқы рет түйсікке шыққан кезде мен жұмыстан жай келеттім да, маятник әдіспен шықтым. Мен ойладым, нау, бір түрім ба, әлде өзім қорқып кеттім да, сразу орып жатып қалдым, қорқып кеттім. Одан сабақты ашудан мүлдем андай батылым барған жоқ. Сөйтіп жүрдім, жүрдім. До конца жүрдім. Кейін түске шығатын болсам, өте еркін шығатын болдым кейін. Йогаға барып көрдім, ананы тыңдап көрдім, мынаны тыңдап көрдім, бірақ өзің шынайы ниет етіп жасайтын болсаң, ол шығуға болады екен. Сол түсіктің арқасында біраз жетістіктерге жеттім. Да. Енді Жанарбекеш, курсқа дейінгі және кейінгі Жанардың айырмашылығы бар ма? Қандай үш айырмашылықты байқадыңыз? Өзгерісті? Курсқа дейін мен курсқа дейін сіз қандай едіңіз? Мүлдем жабық әлемге. Жабық. Өзіне де, өзгеге де ренжіген, сондай іші толған андай негатив дейма қалайтады, сондай. Ал курстан кейін өз ойымды еркін айтатын, кез келген нәрсені түйсікпен оңай шешетін, бұйымтай жасай алатын Жанар болдым. Осы жуырда ғана тісім сынып қалды да, пломбасы аяқ асты. И мен түйсікке айтып қойдым. Негізі ол 20 мың теңге болатын, бірақ жол бойы айттым да, айналайын жаным түйсігім, тапсырдым да, 8 мың немесе 10 мың теңге деп айттым. Осы аралықта ол мықты клиника негізі. Сөйтіп айттым да, кіріп кеттім. Ана кісі жасап отыр, мен сізге алаң нұр жасын, алаң нұр жасын деп айтып отырмын. Кассаға барсам, кассаға барсам 8 мың теңге дейді да, мен айтам, мәссаған деп, осы жуырда ғана болды. 12 мың теңге скидка жасалды. Иә, 12 мың теңге скидка жасалды. Иә. Сон айтқым келгені, түйсік арқылы кез келген нәрсені шешуге болады екен. Ең маған ұнайтыны осы жан дүнием. Әрбір топ сайын, әрбір медитация жасаған сайын тазара береді. Ішкі жан дүнием тазарса, ол сыртқы әлемге де әсер етеді. Соны айтқым келген. Таңаша, бәрекелді. Жанар ханым, Жанар Бекеш, мен білем, сіз басқа заттардың, адамдардың түйсігіне жас шығасыз. Жуырда сол адамдардың немесе заттың түйсігіне шығып, көрдіңіз ба, осы жақында қандай заттың адамның түйсігіне шығып, сөйтіп, қандай бір мәселеңіз шештіңіз? Мен көбіне ендай жәндіктердің, жануарлардың түйсіктеріне өте жақсы шығам. Иә. Мүмкін естіді, естімеді білмеймін, бірақ жаз айында болған еді. Бірақ сол содан кейін мен практикада да қолдана бастадым. Үйде құмырсқалар қаптап кеткен болатын. Біз оны қуу үшін түрлі нәрсе істейтін едік, сеп септік, в общем, қуып. И бір күні соған айттым да. Иә. Соны айтқым келіп отыр. Мен сендердің Алла Тағаланың жаратылысы екендеріңді мойындаймын, бір-бірімізге зиянымыз тимесін. Енді сіздер кішкене жәндіксіздер, сіздерге бір күн екі күн берейін, мейір махаббатпен үйден кетіп қалыңыздар деп айтқанмын ғой. Сөйтіп-сөйтіп ол шынымен кетіп қалды. Одан кейін тышқанға үйдегі кез келген нәрсең шыбын, иә, көшеде кетіп бара жатқан ит, қорқып жатсам айтып қоямын да. Сондай. Енді адамға көп шықпаймын. Құмырсқалар жоқ қазір, иә? Кетіп қалды. Құмырсқалар жоқ, иә. Құмырсқалар кетті, шыбын кетті. Құмырсқалар көшеде кетті. Yeah. Ауылға керемет лайфхак қой, ауылда шынымен де құмырсқалар кейде есіктің алдынан шығады. Олар ордамен құтыламай жүрген кісілерге күшті лайфхак негізінде. Лайфхак. Супер. Жанар ханым, Жанар Бекеш, мынау әр айда осы сіз қатысқан кезде 90 күн болды, кейін 4-ші ай қосылды, қазір 4 ай болды.
әр айда өткен кезде сізде отбасыңызда, немесе қарым-қатынаста, табысыңызда қандай өзгерістер болды сізде? Ең алғаш, түсініңіз арқылы не шештіңіз, қалай шештіңіз? Денсаулық мәселесінен біраз мәселелерін шештім. Мен курс алғаш қатысқан кезімде қандай денсаулықтың қай жеріңіз? Мен өз-өзіме андай внутренний орган дейді ғой, ас қорыту жүйесі, ангина, өт кете береді айтса. Соның барлығын 28-де. 28-де жалмау. Жан жасыз ғой, жан жасыз. Бірақ сол травма дейді ғой балалық кездегі, соларды шешу арқылы осының бәрін жібердім. Сондықтан қазір денім сау, Құдайға шүкір. Тағы айтқым келгені, ең алғаш 32-ші топта оқып жүрген кезде менің айлығым сондай средний еді да. Бірақ сен десе емес, айта берсеңіз, сол кезде еді ғой. 130 ба сондай болатын. 130. Одан кейін 200-ге көтердім айлығымды. Қалай көтердіңіз? Білмеймін мен, 400-ге тапсырып қойдым. Қандай бір техникалар әсер етті? Тестке тапсырып қойдым. Бірақ ақша туралы ойымды 180 градусқа өзгерттім. Бірінші ақша жайлы ойыңыз өзгерттіңіз. Не, ақша туралы ойымды өзгерттім, түйсігімдегі. Сол бойынша жұмыс жасағаннан кейін адамдармен қарым-қатынасым жақсарды, ер адамдармен, әкеммен деген сияқты. Екінші ер адамдармен. Қаржылық жағдай. Әкеңізбен. Иә. Дұрыс, негізінде әкемен қарым-қатынас дұрыс болған кезде қаржылық жағдай дұрыс болады. Иә. Қазір қалай әкеңізбен қарым-қатынас? Қазір жақсы. Жақсы да? Жақсы. Бәрекелді. Есімде мен, сіз анау компанияның күндік табысын иә, оны ұмытып кеттім. 1,5 миллионға көтергеніңіз. Иә, мен жиі фокус тренингке өте көп баратынмын. Сол қалған білімді мен өзім емес, жұмыста қолданғанатын едім да. Ақша санаған кезде де барлығы бүйтіп қарап қалатын еді. Касса деген өте жақсы болып көтерілді. Сіз баға бірақ қол жет. Иә, мен ылғи сол жақта тұратын едім да, бірақ бұрын ондай болмайтын еді. Кейін қатыса бастаған кезде өзгерістер өте көп болды. Кейін мен жұмыстан кеттім ол жақтан, бірақ бастықтар андай жібергісі келмеген болатын. Бірақ өз жолымды табу мақсатында кеттім. Сонда енді қазір не істеп жүрсіз? Қазір 5-6 ай көлемінде демалыс алдым. Рухани демалыс. Өмірімді рухани демалыс. Ендігі уақыттан бастап миллионерлердің қатарынанмын деп қоямын өзімді, бұйырса. 70 күні баласыз. Иә. Тәңірі 70 пен. Люкс. Иә, құдай берсе. 2021. Келді ғой 21. Иә. Құдай қаласа болады. Сізге бір қызық айтайын. Осы бір жақында бір кісілерді Малдумге апаруым керек болды. Сөйтіп ол кісі өзінің көршісін көмекшіге алды. Көмектесіңіз, көп зат аламыз деп. А, жарайды деп. Сөйтсе, Марафон желаний деген киноны көріп жатыр екен ғой көршісі. Сөйтіп жазып қойыпты, камераға мінсем деп. Сол күні камераға мініп отыр ғой. Өзінің камерамен мінемін деп. Сондықтан сол марафон желания техника ол курста бар, ол көп адамдарға көмектесті негізінде. Сол секілді біз ниетті құрастыру барысында да нақты дұрыс құрастыруымыз керек екен. Соны айтатқаным ғой, сіз кабре 70 деген кезде қалай жаздыңыз деген деп, қалай тапсырыс бердіңіз? 120 күндік марафон қатысып көріңіздер деп сол жерде толық айтылады. Мен бір марафоншыларға үш нәрсе айтсам бола ма екен? Үш кеңес. Дневник, ең бірінші дневник благодарности. Жазып жүрсеңіздер күн сайын. Алғыс айту. Ол мұсылман емес елдерде де миллионер, триллионерлердің барлығы жазады екен. Дневник благодарности. Басында андай сухой жазуыңыз мүмкін, мысалы, шынайы емес.
бірақ күн сайын үздіксіз жазу арқылы сіздің... Қанша жазу керек? 86... Ол маңызды емес. Мысалы, біреу 10 жаз дейді, біреу 33 жаз, біреу 100 дейді. Қаншалықты жазыңыз келеді, соншалықты жазыңыз. Сол кезде... Біреу болса да жазыңыз. Иә. Нандай, нау, сіз болсаңыз, нау, жан-жақтағы күн сияқты, ол 86 миллиард түйсіктеріңіз оянады. И на жан-жақтан, біреу Астанадан, біреу Алматыдан, біреу Европадан айтатын болса, барлығы қосылып, түйсіктен кейінде Алла Тағалаға сигнал жіберетін. Бізде алғыс айтулардың қатарынанбыз. Біздің бикеште алғыс айтып жатыр деген сияқты, ол алғыс айту арқылы көп нәрсені өзгертесіз. Болашағыңызда да, өткен шағыңызда да тазалайсыз. Соны ылғи жасау арқылы. Сосын, сіз алғыс айта бастаған кезде, сіздің жан дүниеңіз тазара бастайды. Көп адамдар, мысалы, байлық, ақша, денсаулық нәрсені көп ойлайды, бірақ іштері негативке толып қалады да. Содан кейін ол нәрсе 5 жылға, 10 жылға кетіп қалуы мүмкін. Ал сіз Аллаға кез келген нәрсеге алғыс айтатын болсаңыз, мынаның барлығы жақындай түседі. Оңай жеңіл келеді. Барлығы. Оңай жеңіл келеді. Екінші кеңес жаяу жүру. Күніне 10 минут жаяу жүретін болсаңыз, мысалы, бірінші аялдаман, екінші аялдамаға жаяу жүрсеңіз, бір күн жерге қарап жүресіз, бір күн құстарды естисіз, бір күн адамдарға күліп қарайсыз. Сол арқылы сізге жақсы идеялар келеді. Ол мүмкін жұмысыңызға байланысты, қарым-қатынасыңызға байланысты, кез келген нәрсеге байланысты, тек соны жазып жүру керек. Өзіңізге бір жағынан энергия көбейтесіз, бір жағынан адамдарға жылы жүзбен, мысалы, іште кетіп баратасыз, сіздерге алаң нұр жаусын, бүгінгі мысалы бір қиыншылық болып қалса, бұл қиыншылық мен үшін Алладан келген үлкен қайырлы сыйлық деп қабылдап, мысалы деймін да, сөйтіп жүретін болсаңыз, кешке дейін үйіңізге жеткенше сол күні бойған эмоцияның барлығы кетіп қалады да, ол сізді алдағы уақытта мүлдем уайымдаттырмайтын болады. И адамдардың барлығына, жүргізуші болсын, табиғат болсын, барлығына сіздерге алланың нұры жаусын, сіздерге рахмет деп жүру арқылы сіз андай потокта боласыз. Бүкіл адамдардың андай алғыс айтатын адамдардың түйсіктерімен бірге болғандықтан ол сіз басқа біреуге жібересіз, басқа біреудің энергиясы сізге келеді. Сондықтан жаяу жүру ол өте пайдалы. Үшінші кеңес тапсырмаларды орындау. Мысалы, мен мойындаймын, тапсырмалар дұрыс орындамаған күндерім өте көп болған. Оның бір себебі мен логикаға түсіп кететін едім да. Мысалы, сізден тапсырма келсе, мен деген интернеттен қопарып, онысы ол дұрыс емес шығар, басқа жолын тауып алып деген сияқты. Ондай мүлдем қажет емес, тапсырма келді ма? Ондай. Түсінсеңіз де, түсінбесеңіз де жасай беріңіз. Өйткені олдың барлығын бүкіл ғалымдар, сіз мысалы жасап практикада қолдан бітіп әкеп бергеннен кейін соны қабылдап ары қарай қолданатын болсаңыз жақсы жетістікке жетесіз. Ал егер мен сияқты тағы жүріп қалатын болсаңыз біраз уақытты нетіп қоясыз, кемітіп аласыз, босқа жіберіп қоясыз. Босқа жіберіп қоясыз. Сондықтан тапсырмалар келді ма, жасай беріңіз, жасай беріңіз. Сондықтан жақсы нәтижеге бұйырса жетесіз. Сосын орыстар айтады ғой, слушать и слышать дейді. Сон анда кез келген мәселе болып қалған кезде сіз екеуінің қайсында тұрсыз? Сөйтіп өзіңізге сұрақ қоятын болсаңыз, кез келген мәселені шешуге болады, Құдай берсе. Соны айтып келген. Естіп жатырмын ба, әлде тыңдап жатырмын ба дейсіз ғой? Иә. Көбінесе біз естиміз, бірақ тыңдай алмаймыз. Біз Қазақстан бойынша, мүмкін әлем бойынша ма білмеймін, енді Валерий Силиевтен кейінгі ең алғашқылар біз екеміз. Өйткені түйсікті көбі білуі мүмкін, бірақ прямой контактын әлі ешкім білмейді да, мысалы шы. И бағасы да қол жетінді, сіз оны бір жақсылап үйреніп алатын болсаңыз, бүкіл жер бетіндегі байлық дейма, әлде кез келген енді байлықтан басқа денсаулық, қарым-қатынас барлығы сіз үшін есіктерін ашып қояды екен. Сондықтан андай шыға алмай жүрмін, түйсікпен байланысым жоқ, мысалы көп адам болады да бүйтіп не істейін, не істейін деген сияқты. Ол кісілерге айтатын, мысалы, кейбір адамдар болады, бір күн байланысқа шығады да, 10 күн жоқ болып кетеді, мысалы, түйсікпен байланыс. Сондықтан күнде 5 минут өзіңіз арнаңызда, түйсігім, мен сені жақсы көремін, сен менің бір бөлшегімсің, Алланың берген нығметісің деп айта берсеңіз, түйсік сізге ашыла беретін болады. Сөйтіп, 50 рет жасаңыз, 100 рет жасаңыз, одан кейін байланысқа шыға алмадым десеңіз түсінемін. Ал кейбір адамдар болады, шынымен де бір күн жасайды, 10 күн жоқ болып кетеді, одан кейін андай сенімсіздікті ұялаттырады да. Сол кісілерге айтатыным, күн сайын жасай беріңіз. Күніне неше рет жасау керек?
қалаңызша күніне бір минут қана бүйтіп жай ғана түйсігіңізбен амандасып қойыңыз, жақсы көретініңізді айтыңыз, айнаға қараңыз. Ол көп, ол 86 миллиард ол түйсік бір-бірін сүйтіп-сүйтіп оятатын болады. Мына жаққа жібересіз, бар информацияны тазалап, ол бүйтіп-бүйтіп-бүйтіп жемісін сосын беретін болады. Сондықтан түйсікті қолдануды үйреніңіздер. Супер, керемет. Рахмет. Жасыңыз 28-де болса да, 82-дегі дана әжемісі Бразайға айтыстарыңыз. Сіз Toyota Camry мінуге лайықсыз жетпіске. Құдай тағала осы жылы алып бәсіп етсін. Амин, амин. Біріншіден сізге көп-көп рахмет. Бүгінгі сұхбатқа келісім беріп, осында таза табиғаттың аясында пайдалы ақпарат бәрімізге бергеніңізге көп-көп рахмет. Көптен инсайттар алдым деп отырмын. Қазір комментарды қосып қояйын. Жазыңыздар, кімде қандай инсайттар болып жатыр. Ең жақсы комментарийге сыйлығым бар деп қойып. Вот, супер. Олай болса осы видеоның астында жанар бекешке қандай инсайт алдыңыз? Иә, қандай жақсы инсайт алдыңыздар? Соны жазыңыздар. Сөйтіп, өзіңіз таңдап аласыз, иә? Комментарий. Иә, өзің таңдап сізге айтамын. Қазіргі тікелей эфир дегеніміз, эфир біткеннен кейін жазады ғой. Алдағы тренингке, онлайн тренингке менің атымнан сыйлық болсын. Бізде қандай болады алдағы уақытта? Серпін болады. Фокус ба? Фокус. Серпінге менің атымнан сыйлық. Онлайн. Онлайн қатысуға қой. Қатысуға онлайн жолдама беремін деп отыр Жанар Бекеш. Алланың разылығы үшін берейін деп. Ой, бәрекелді. Тамаша. Мейірмахаппен қабыл алыңыздар. Тамаша. Керемет. Керемет дүние. Рахмет. Қоштасамыз. Сізге рахмет. Енді ертең бізде Mentor Pro сабағы басталады. Келіңіз. Кураторларға ол келіңіз. Алла берсе. Құдай қаласа. Ал, жақсы Жанар Бекеш. Дұғай сәлем. Сау болыңыздар. Көп-көп рахмет. Біздің ең позитивті кураторларымыздың бірі Жанар Бекеш. Әрдайым күліп жүреді, күлімсіреп жүреді. Сол күлкісі арқылы өзіне жастықтарды тартып жүреді. Біраз инсайттар алдыңыздар ма бүгінгі сұхбаттан? Кім қандай инсайттар алды? Өте жақсы өткен сияқты бүгінгі сұхбат. Жанар Бекеш енді басында мен есімде қандай екен, қазір енді шынымен де басқаша адам, тұлға болып қалыптасқан адам. Өте көп жұмыс жасады бұл кісі өзінің. Менің ойымша сіздің де қолыңыздан келеді. Бұл кісі әкесімен қарым-қатынасы түседі, отбасылық қарым-қатынасы жақсартты, тағы-тағы басқа проблемаларын шешті. Сіз де шеше аласыз деп ойлаймын. Алдым өте жоғары деңгейде өтті деген инсайттар. Супер. Міндетті түрде жазып алыңыздар, комментарияға жазыңыздар, өздеріңіз өте жазып алыңыздар. Енді сіздерге сұрақ бар. Осындай курсқа қатысқыларыңыз келер ме сіздерінде? Араларыңызда қатыспаған кісілер бар ғой. Кім осы курстан өткісі келеді? Бұл онлайн курс. Өз-өзіңе психолог бол деп аталатын онлайн курс. 4 айлық. Осы курсқа қатысып келетін кісілерге қазір мен бір 3-4 минуттық хабарландыру жасаймын. Бұл хабарландыруда сіздерге өте жақсы сыйлық жасап отырмын. Ертең 4-ші ақпанда осы 4 айлық курсымыз басталады. Ол өзіңіздің үйіңізде, қалаңызда өте бересіз. Келудің қажеті жоқ бұл жаққа. Онлайн режимде өтеді. Тек қана онлайн. Шет елдінде қатысаңыздар болады. Мен қазір сіздерге көрсетейін. Бұл онлайн курсымыз міне 4 кезеңнен құралған. Бірінші кезең, бірінші ай мен қожайынмын деп аталады. Мен қожайынмын. Екінші ай мен чемпионмын. Үшінші ай мен ара атырмын, миллионермін. Төртінші ай мен президентпін деп аталады.
әр айда әр түрлі тақырыптар, әр түрлі медитациялар, әр түрлі техникалар, әр түрлі бонустар, жаттығулар, тапсырмалар беріледі. Бірінші айда сіздер толығымен ішкі жан дүниеңізді ашасыз, түйсігіңізді ашасыз, түйсігіңізден байланысқа шығуды үйренесіз осы бірінші айда. Яғни қожайын, мен қожайынмын деген позицияға өзіңізді дайындайсыз. Өйткені білесіз, проблеманы тудыратын, невротикалық қарым-қатынасты тудыратын үш негізгі роль бар. Ол қандай? Мен құрбанмын, иә, жертваның ролі. Екінші, мен құтқарушымын, немесе адвокаттың ролі. Үшінші, қандай? Тиран, яғни басқыншының ролі. Осы үш рольді жүрген адамдар қарым-қатынасы дұрыс болмайды. Бұдан құтылу үшін сіз міне мына бірінші кезеңнен өтуіңіз керек. Ол мен қожайынмын деген модельді қалыптастыру. Ал ол үшін ішкі жан дүниені әр түрлі кірлерден, блоктардан, негативті эмоцияларын тазартуымыз керек. Бірінші айда осымен айналысамыз. Екінші айда мен чемпионмын деп аталады. Яғни сіз жаймен-жаймен болашағыңызды құрастырасыз. Алға қарай енді жылжуды ойлайсыз. Бірінші тазартасыз өткен шағыңызды, енді алға қарай жылжуды ойлайсыз. Әйел ретінде қалай жылжу керек? Ана ретінде, келін ретінде, қызы ретінде, сосын ер адам ретінде, ұл ретінде, әке ретінде, баласы ретінде қандай модельдерді құрастыру керек? Міне соларды құрастырып, жаймен-жаймен алға қарай жылжисыздар. Ал үшінші айда енді қалай соған жетемін? Қалай жетемін? Ораторлық өнерді үйретемін. Ол жерде ораторлық өнерді үйренесіздер. Өнер алды қызыл тіл дейді. Кесілген жерде қалай осы қызыл тілді дұрыс қолдану керек? Қалай осы сөздерді басқару керек? Қалай дауысты басқару керек? Қалай назарды басқару керек? Аудиторияны басқару керек? Осы жайлы айтамыз. Және қаржылық сауаттылықты үйренеміз. Қалай ақшаны тиімді оңай жолдармен табуға болады? Қалай соны түйсік арқылы табуға болады? Қалай жұмыста өсуге болады? Қалай ақша блоктарын шешіп табысты ұлғайтуға болады? Ал төртінші айда енді ұрпақты ойлаймыз, тегімізді ойлаймыз. Түсіндіңіз бе? Келешек ұрпағымыз, мысалы ішімізде бала болса, қыз болсаңыз, әйел кісі болсаңыз, құрсаңызда бала бар, қалай соны болашақ президент қылып тәрбиелеуге болады? Немесе қазіргі балаларыңыз 5 жасқа дейінгі, 10 жасқа дейінгі, 15 жасқа дейінгі ұлыңызға, қызыңызға қалай олардың ішкі түйсігіне жақсы күшті бағдарламаларды орнатуға болады? Міне осы міне төрт құбыланы тең қылатын негізгі төрт бағыт, төрт тақырып. Осы әр кезеңнен өткен кезде сіздің жаңа бір ішкі жан дүниеңіз ашылады, жаңа бір қырыңыз ашылады, түйсігіңіз ашылады, зейініңіз, зердеңіз ашылады Құдай қаласа. Соның нәтижесінде жақсы жетістіктерге, жеңістерге қол жеткізе бастайсыз. Өзгеріс, нәтиже, жеңіс дегеніміз осы. Бірінші өзіңіз өзгересіз, сосын жаймен-жаймен іштей нәтижені көресіз, сосын сыртқы жеңістерге қол жеткізесіз Құдай қаласа. Өзіңді өзгерткенде ғана қоршаған әлем өзгереді. Біреуді өзгертпейміз, біреу үшін қатыспаймыз, өзіміз үшін қатысамыз. Қызық па? Енді сіздерге бір жақсы жаңалық бар. Міне. Старт 4-ші ақпан. Қапы қалмаңыздар. Ертең бастаймыз. Тек қана 24 сағат бар сіздерде. Тіркелуге 24 сағат қана бар. Осы топқа, осы 76-шы топқа тіркелуге. Бұның 4 айға бағасы, негізгі құндылығы, беретін құндылығы 165 мың теңге негізінде. 24 сағаттың ішінде тіркеліп үлгергендерге мен 54% жеңілдік беріп отырмын. Ол 74 мың теңге. Дәл қазір 24 сағаттың ішінде төлеп үлгерсеңіз, 165 мың теңгенің орнына 74 мың теңгемен қатысуға болады. Осындай мүмкіндік бар. Осындай мүмкіндік бар. 4 айға. Ал егер 4 айға бірден төлей алмасаңыз, онда бөліп төлеу бар. 45 мың теңгенің орнына ай сайын 21 мың теңгемен төлеуге болады.
45 000 теңгенің орнына ай сайын 21 000 теңгемен төлеуге болады. Ол үшін сізге промокодты айту керек. Осы жеңілдікті алу үшін промокодты айту керек. Промокод 0402. 0402. Төменде көрсетіп қойдым. Каспи номер. Түсіріп алыңыздар. Осыны суретке түсіріп алыңыздар. Каспи номерді сақтап алыңыз. Және чек жіберетін номерді сақтап алыңыз. Болды. Төлем жасайсыз. Ана чекке аты жөніңізді жібересіз. Промокодты айтасыз. Болды. Бүгін тіркеліп үлгеріңіз. Ертең таңғы 5-те электрондық почтаңызға бірінші күннің сабағы келеді. Сабақтар электрондық почтаға жібереміз. Видео, аудио сабақтар электрондық почтаға келеді. Кез келген уақытта ашып көре бересіз. Және ол сізде сақталады. Өзіңіз бір папка ашып сақтап қойыңыз. 3 күн оқиыңыз, 1 күн демаламыз. Біріншіден, бұл жерде жүйе бар. Күнде фокусымыз сабақта болады. Яғни, таңғы 5 пен түнгі 12-нің арасында 2 сағат өзіңізге уақыт бөлу керек болды. Бар жоқ солғаны. Біздің супер кураторларымыз бар. Бүгін мысалы Нигара ханым шықты, Жанар Беке шықты. Осы секілді бізде 30-ға жуық кураторларымыз бар. Әр топта 2 мықты кураторымыз болады. Сіздерді бақылап, бағалап отырады. Жол көрсетіп отырады. Яғни жүйе бар, тәртіп бар, жүйе бар, орта бар. Мен өзім бармын. Біздің командамыз бар. Біздің ортаға түскеннен кейін енді тек қана шешім шығару керек. Я, мен өзгеремін деп болды. Кейін жаймен-жаймен сізде күшті өзгерістер болады қаласа. Енді тек қана осы бүгін, мені бүгін тіркелгендерге, бүгін тіркелгендерге тек қана мынау 4 айға бірден төлеген кісілерге мен мына сыйлық метаморфозды бергім келіп отыр. Бірден 4 айға төлеген кісілерге метаморфоз деген менторлық сабағымды беремін сыйлыққа. Өте мықты сабақ ол. Метаморфоз дегеніміз бұл коконнан шығу, қуыршақтан шығу сабағы. Егер сіз бір деңгейде тұрған болсаңыз, бұл метаморфоз сабағы сол деңгейден қалай оңай жеңіл шығуға болады, қалай соны жарып шығуға болады, сол жайлы менің менторлық сабағым, ол өте құнды сабақ. Соны сыйлық ретінде аласыз. Түсіндіңіз ба? Егер бірден 4 айға төлеп, 165 мың орнына 74 мың теңгемен төлесеңіз. Мінекей осы менің айтайын дегенім жаңалығым және сіздерге дайындап болған сыйлығым осы жандарым сол. Қалай кетті? Бөлісіңіз. Комментарияға бөлісіңіз. Келіп салыншы топқа қатысам деп айтқан едім. Келіңіз, келіңіз. Бұл курс міне ертең бастаймыз. Ертең басталады. Бүгін соңғы күн тіркелудің. Бүгін ертең 24 сағат беріп отырмын жеңілдікпен тіркелуге. Жақсы емес пе? 54% жеңілдік. Жандармау. Бұл білім сіздерде қалады. Біз оны алып қоймаймыз, жауып ұстамаймыз. Ол сіздің почтаңызда қалады. Сіз оны игерсеңіз, жақсылап біліп алсаңыз, ертең балаңызға үйретесіз, немереңізге үйретесіз. Көп деген біздің шәкірттеріміз қазір өз ауыларын өздері жазып жатыр. Бәрін ұмыттық дегендер бар. Мен білемін, өте көп адамдар қаншама ауруын жылдар бойы емдей алмай келатқандар бар. Осы курсқа қатысып, ауруын трансформациялап, толығымен емделіп жазылып кеткен кісілер де бар. Түсіндіңіз ба? Сол себепті бұл болашаққа жасалған инвестиция. 4 ай өзіңізге арнаңыз, уақытыңызды өзіңізге арнаңыз. Кеше бір кісі хабарласады, қатты қызғаншақпын дейді. Бір техникаңыз бар ма, мен содан құтылатындай дейді. Мүмкін көріп атқан шығар ол кісі. Мен айтамын, ондай техника жоқ ол. Көп адамдар көп жағдайда бір таблетка іздейді, соны жасайында құтылып кететіндей дейді. Олай болмайды. Бұл жерде түбегейлі арылу үшін ана түп тамырынан бастау керек. Ол үшін курстан өту керек. Курстан өтсеңіз,
іштегі бүкіл мынау жаман жиналып қалған жаман нәрсенің барлығын тамырымен бірге жұлып тастап шығарып оның орнына болашақта жақсы жеміс беретін махаббат, гармония, мейірімділік, жақсы қарым-қатынас, соны тудыратын тұқымдарды егесіз. Түсіндіңіз ба? Ал ол бір-екі күнде болмайды. Оған біраз уақыт керек. Төрт ай өзіңізге арнаңыз, сіз басқа адам боласыз, менің ойымша. Жақсы жағынан. Сабақты қалай өткізу керек техникалары бар ма дейді. Ол ораторлық өнер сабағында бар. Өте күшті техникаларды берем. Аудиториямен жұмыс жасау техникалары бар. Құдай қаласа. Міне Жадыра ханым жазады. Кореядан жалынды сәлем. О, Кореяға дұғай сәлем. 77-ші топа. Рахмет. Бізден болғаныңызға рахмет. Бәрекелді. Тікелей мағанасын айтайын. Ақылыңды сатып мал тап дейді. Ақылыңды сат та мал тап дейді. Мына Корей мемлекетін алыңыз, Жапон мемлекетін алыңыз. Кішкентай мемлекет қой енді. Қазақстанмен салыстырғанда кішкентай ғана бірге. Бірақ мына баспен өте қатты жақсы жұмыс жасаудың арқасында бүкіл әлемдік байлықтың пәленше процентін алып отыр да. Пәленше процентін алып отыр. Егер ол нәрсе бізден де қолымыздан келеді, тек қана мына түйсікті ашу керек. Түйсікті ашсаңыз, сіз шексіз мүмкіндіктерге ие болады екенсіз да. Салыстырмалы түрде ғой енді бұның барлығы. Алланың қалауымен, Құдай қаласа. Менің миссиям осы. Менің миссиям ұстаз ретіндегі сіздердің түйсіктеріңізді ашуға ықпал жасау, септік жасау. Түйсігіңіз ашылса, онда Құдай қаласа көптеген проблемаларды шешесіз. Оны жаңа көрдіңіздер. Бәріңізге рахмет. Алла разы болсын. Жақсы. Окей. Бәріңізге сәттілік. Сау болыңыздар. Чекті қайда жіберемін дейсіз? Міне. Скриншот жасап алыңыз. Сөйтіп, осы Каспи номер және чек жіберетін номер. Келістік қой. Келесі кездескенше сау болыңыздар жандарым сол. Жақсы.